үйде бәріміздің настроениеміз болмай, үйде күңіреніп кетті ғой. Иә. Үйден қобыздың дауысы шығып жатыр. Әй, саған ойнап айтып жатқан жоқпын мен. Соны айтамын, мамашкіде настроениесі жоқ, көңіл күйі болмай жүрші. Жүрегімде дәртім бар ей, дәртім бар. Yüreğimde dertim var ey, dertim var, dertim var. Yüreğimde dertim var ey, dertim var, dertim var. Қалайсың мам? Жақсы ма бәрі? Жақсы, күшті. Не? Мұңай отырсыңдар ғой екеуің. Жоқ, жақсы бізде. Нормально ма? Сізде ше? Күшті, мощный. Маған бір идея келді. Айна, мамаң сағынған жоқсың ба? Сағындым, я? Давайте бітеміз. Құдағи үйіне барамыз. Айнаның мамасы үйіне барамыз. Жазда отыра береміз ба осы жерде? Қыдырайық та? Онда мен мамаға звондап айтайын да? Звондап. Тез шығайық. Тез шығып уже қазір тапа-тал түсте бар ғой, 50 градус болады. Тез киімдерін жинаңдар. Болды. Давай. Кеттік онда. Айдана, киімдерін бәрін жинаңдар. Қайып, мен кетіп баратырмын. Үйде боласыңдар ғой, Қайға барасың? Қалаға? Гүлжан құдағи шақырды ғой. Соған баратырмын үйіне. Жайжа ма? Ойбай, құдағи шақырған жоқ қой, соған баратырмын ғой. Зор не болып жатыр дейін де. Соны анау жабулар маған, соны бәрін алып барып қайтайын. Тетек қағазым ба сен? Ондай жерге абысындары, құдағи туысқандар бар ма? Айналайын-ау, алыстағы ағайыннан жақындағы көрші артып деген мен Гүлжанның яри көршісі емеспін ба? Баратырмын. Үйде боласыңдар ғой. Бармайсың ба сен? Не істеймін мен қатындармен жүрейін сол? Қасымда жүретін адамсың ғой. Күйеуган деген кезде міне деп көтеріп, еңсеңді көтеріп, міне деп көрсететін. Мощный Оливия салат істеп отыр екен. Гүлжанды білесің ғой? Оливия? Көйлектерімді түтеп қойып пен? Бәрі дайын ғой, мощный дайындап қойып, шибелерді тұр ғой. Барайық, жарты сағатта шығып кетеміз дейік. Жарты сағатта ма? Ана мұртыңды, алшы ана мұртыңды. Шабайып мұртықса бір алаңдырмай алсаң. Ей, мұрт деген еркектің көркі. Бұфты қоймаш кеттік, жарты сағатта шығып кетеміз дейік, жүріп барып келіп кеттік. Пап, мен де барайыншы. Қайда? Отыр малға кім барайды? Үйде отыр, қарап отпайсың ба, жынды мынау? Кеттіге қош, қалады ғой, біледі ғой. Кел таман, ең астында тұр. Ой, пырмай, мына үйге 4 семья сиятын шығар, я. Ойбай, оның несін таңғалып айтып жатсың, мама? Бұл біздің әшейін жазда демалатын үйіміз ғой. Сіздер қаладағы үйді көрмейсіздер ғой. Өлі, сонда сендерде 2 үй бар ма? Ойбай, бізде 3 үй бар ғой. Біз бір үйге жармай жүрміз, бұларда 3 үй бар. Салайды. Мен асырап аласыңдар ма? Қойшы, болмайды, өтпейді. Тез шығып кеткен приколдарын айтып. Жүнер кірге білемасқар. Шашу-пашуды алдыңдар ма жа құдағиға? Ой, құдағи. Ал, құдағи, қош келдіңіздер. Қалай? Аман, есен шаршамай жеттіңіздер ма? Жеттік ой. Иә, қадамдарыңыз құтты болсын, иә, құда балдар. Ой, жуаны мамасының алтын қызы. Жақсы. Canım kalay жағдай? Ойбай. Қалай жағдай? Иә, құдағи енді бұл менің үлкен қызым. Малика есімі, иә. Жақсылар, мамасырым. Енді бізден азда болса көп дей көріңіз енді. Ойбай.
Тау енді общесі деп жатыр. Қалайсыздар, жақсылар ма амансыздар? Қалай жақсы жеттіңіз? Жақсы жеттік, жақсы жеттік, әпшесі. Құдағи бір жаққа барасыздар ма? Жоқ. Түбілеге барсыздар ма? Жоқ, біз үйде осылай жүреміз. Сіздерді күтіп тұрмыз ғой. Біз де оны аяқ киіміз киіп Шлепкін Онда төрлетіңіздер, жүріңіздер. Шаршаған шығарсыздар, қазір ас дайын болғанша демала тұрыңыздар. Ал сыбабалдар, жүріңіздер. Төрлетіңіздер, жақсымын жаным, жүріңіздер. Қош келіпсіздер, үй іштері түгел аман шығар, я? Құдағи, қуантып қойдыңыздар мені келгеннен кейін. Айдошымды сағынып, қашан көрсем деп жүргем өзімде қақырас. Қуанып қалдым, құдағи. Не істейміз ауылда құр жүргенде Нәжірбан екеуміз қосылып аламыз да, ой, ана көшенің басымен мына көшенің басына долго әңгіме өсек айтып таксовать етеміз. Сөйтіп келінімді жаным қуанып қалсын деп, мамасын бір көріп марқайсын деп алып келдім, құдағи. Ой, рахмет, деген мен рахмет, құдағи сізге. Сіз екен ғой Зүлпан деген, е? Осы ғой? Я, мен ғой Зүлпан деген. Мен жайлы бір жақсы әңгіме естідіңіз ба? Шынымен жақсы деп айта алмаймын. Жақсы емес естідім. Неге? Сіз екен ғой біздің Айдына күн көрсетпей жүрген, е? Ойбай, күн көрсетпегенде көлеңкеде ұстаймыз ғой постоянно. Өзіміздің ерке келін, дара келін болғаннан кейін көлеңкеде ұстаймыз да. Құдағи дастарханды өлтіріп жібересіздер. Мына бір тауық аппетитный болып тұр екен да бір. Жесем ба деп мына. Ол тауық емес, ол утка. Ол утка на духовке. Бұл одан кейін заказ. Біз барлығын заказбен жасатамыз. Сіздер сияқты ауылдағыдай бір дастарханға барып жаңағы 30 ағайын туыс 40 келін жабылмайды. Бізде барлығы на заказ. Иә, бұл бізде Америкада бітіріп келді. Осы 2 күн болды келгеніне, оқуды бітіріп, Құдай қаласа Қазақстаннан бір жақсы бір жерге жұмысқа орналастырсақ па деп жатырмыз, құдағи. Америкадан келген шешінбепті да әлі. Бұл стиль, образ. Көрініп тұрған жар өзі. Бірақ сіз ауылдағыларға енді бұл көрінбейді, ауылда енді сіздер түсінбейсіздер ғой. Иә, дизайнерскийді бітірді ғой қызым. Қызыңыздың мінезі тіктеу екен. Бұл бейшара қақтан оны стил деген нәрсе. Бір халатпен жүргеніне уже қанша жыл болды. Дұрыс, қыз баланың құдағи мінезі тік болған жақсы, е? Иә, ерке. Менің қайным қайда? Тренировкаға кеткен кеп қалады қазір. Егонай тренировкада ма? Мама біз арзамыз ол. Тастамайды тренировканы. Онда сіздер тамақ жіберіңіздер. Біз күтіп алайық та сыртқа шығып. Сөйтіп барып кімдер бар? Қай бөгеш асыласыз? Бара беріңдер, мен не істеймін? Мен отыра берейін осы жерде. Бір тоқтамай. Ал, аслан алып отырыңыздар. Иә. Тауық кезеді жаңағы. Асыл, мына үйге қанша кетті деп ойлайсың примерно? Досым, бұл примерно дегеніміздің бағасы кемейді ғой бұған. Иә, бірақ алдында үйлеріңде бір ремонт істеп крышаны неғып жатырыңдар ғой. Хотя крышаның бағасын білетін шығарсың, қанша болған? Білмеймін мен бұнда үйткін. Көп ақша керек қой мына қанша. Иә, бірақ сен ше бірақ тупит етіп жүрсің. Сенің орныңда болғанда бар емес па ше? Осы үйге бала болып алатын едім ғой мен деген. Асылбек, бассейн деген кезде болды деп кетті. Бассейннің суын толтырып, тазалап, газонын қырғып, үйдің іші ма, сырты ма, лепкасын тартып, абойлап осы үйге бала болып жүретін едім ғой мен ше. Күшікке болып па? Иә. Не болды? Қой, ондай боламайм мен. Еркек намыс деген болады. Өзің істемегесін, ол өзің үй самағасын. Чоткий, иә? Чоткий. Дәу, ә? Ондай дәу емес, нормально әдем. Сары ма? Сары болғанда қандай? Қара тор ма, сондай ғой? 2 балкон әдем екен. Не айтып жатсың сен? Үйді? Сен айтып жатсың? Үйді ғой я тоже. Басын не айтасың? О, Егонай келді. Егонай? Қалай? Қош келдіңіздер. Ассалаумағалейкум. Сен әңгіме алып кетпеген ба не? Кетті. Әлі жүрсің ба дүңгейіп? Қалай? Қош келдіңіздер біздің. Кеп қалды. Іштеріңіз пысқан жоқ па? Жоқ. Мама іштер үйде. Иә. Жезеге онда тауды көрсетейін сіздерге. Зор жерлер бар. Тошын тау көрсетесің ба сен? Точно.
алдындағыдай трюк істеп ырсылдап жүрмейік әйтеуір. Жүріңіздер, зор жерлер бұл. Неге бүйттің сен? Істетесің ғой қазір. Сен шаршамайды екенсің. Білмеймін әйтеуір бүйткен что-то не убедительный болды бірақ ше. Ойбай, сіз тырыспа, кешіріңіз. Жоқ, келіңіз. Кіре берсеңіз. Бөлмелерді аралап жүргенмін ғой. Күшті екен, ұнады маған мына жер. Керемет табиғат. Айтпаңыз ба. Үш үйлеріңіз бар ма сонда сіздердің? Иә, бұл біздің жаздық үйіміз ғой. Қыстық үйімізге барамыз, көктемде бұдан да күшті табиғаты. Зор үйіміз бар сол жерде. Ұнады маған мына жер, күшті екен. Сіз Америкада оқып бітірдіңіз бе сонда? Иә. Сұлулығыңызға тамсанып тұрмын да, кәдімгі сұлу екенсіз. Жағымпазданбаңызшы. Жағымпазданбаңызшы, ұнамайды маған ондай. Зүлпан? Жағымпазданғанды айтып жатқанмын ғой. Зүлпан, сіздің өзіңіздің келініңіз бар ма? Иә, Құдай қаласа болады ғой, балам ер жетіп, Құдай қаласа өсіп тұр. Онда тыңдаңыз мені. Сіз біздің Айданаға барып, сен үйтпедің, сөйтпедің деп бүкіл тірлігіне араласып, кухнясына араласып, отбасын үйтіп тесе бермеңіз. Тыныштық па не алып Құдаша? Тыныштық болғанда, естіп жатырмын мен, сіз тыныштық бермейді екенсіз біздің қызға. Одан кейін ертең сіздің өзіңіздің келініңіз болады ғой. Сол кезде сіз түсінесіз, бірақ сіз қазір түсінбейсіз ғой оны. Бұдан былай, олардың үйінде бір жанжал, или бір сондай бір нәрсені естісем, мен бар ғой, осындай әдемі сұлулығымен барамын ауылдарыңызға. Сізбен басқаша сөйлесетін боламын. Сау болыңыз. Ойбай. Сұлулығыммен жеке сөйлесем деп қойды, ойбай. Мынауың көкбет қайнылайын ау. Мынандай ой, мен ауылда маған ешкім қарсы келмеген мынауың деген страшно айналайын ау. Америка деп қояды ғой, онда американ құрсын айналайын. Сұлуым деп қояды ғой. Мынауың деген страшно айналайын. Мен ертең ұлыма мынандай келінді әпермеймін мен. Мынауың деген жаман ғой. Ойбай, көкбет қайнылайын. Алып ұшып тұр ғой мынау. Страшно. Америкаға құр айналайын. Ұзаққа бармайсың сен. Ары кетсе қатын көпірден ба тоқтайсың ғой. Байлар осындай ғой, үйсіп кетеді ғой. Бір үйім, екі үйім, үш үйім деп. Ой, жүздеге, бұяқтың табиғаты деген зор ғой. Жап-жасыл. Тау десең тау бар, бұлақ десең бұлақ бар. Сондай ма? Жүздеге, бір минут, Болды. Алло. Адамдар бар еді қасымда қазір. Сосын сөйлесейік. Не аламын жүздеге? Тауға ма, бұлаққа ма? Қайға барасың? Тауға бара берейік та, үйде бассейн бар емес пе? Суға түсіп жүріп. Жүздеге, бір минут, сөйлесің бе? Болды, сөйлесің. Алло. Папырош сөйлейтін жарсың, может? Боқтамай сөйле. Қазір мен местоположение жіберем, кеш осы жерге. Сөйлескен қандай екен көрсетейін саған. Жүздеге? Мынандай жағдай болып тұрады. Бір балдар келеді. Сол сөйлесіп тұрайықшы. Айырып жіберейікші. Айырғанда өзіміз айырылып қалмайық айналайын. Жігіттер уайымдамасаңдаршы. Ауылда білесіңдер ғой, төбелестесе бәрі мені елестетеді ғой. 87-тен төмен. Таң-тұң-та. Өзім ғой, жігіттер уайымдамаңдар. Болды кім бар екен ол болды ғой. 87-тен төмен, сондайын көрмеппін. Фасте болды. Кәдімгі басымен осылай кіріп кетемін ғой мен деген. Ұшақ бала өзі қазір сөйлесіп тұрайықшы, айырып тұрайықшы болды. Ұшақ бала, ойбай, ұятнай масқара. Қой бірден. Көк өткізіп жіберем. Болды, уайымдамаңдар. Вообще. Білмеймін, көрейін енді, білмеймін. Келсін да тезірек. Пока қыздарым тұра берейін. Қыздарым артын түгіл самайын қой, шелі. Тиынның қайда уақытылы қоям деген, не? Қойып берем дедім, сендер қойып берем ғой. Уақытты айтса, уақытты шектеу. Бір күн бар ғой әлі. Екон, қоя берші, өйтіп ұрыспашы, пожалуйста. Көріп тұрсың ғой, сөзге түсінбей тұр. Тіршіліктің адамы, яғни мен керек болып тұрмын бұларға. Бұлар өз сөйтеді. Қап-қара киініп алады, қабақтарын бүйтіп түйіп алады, грудактарын ісіріп алады да өстіп тұрады бұлар. Қазір өзім сөйлесем, уайымдамай, Не болып қалды, брат, айтшы. Не болып жатыр?
Не істеу керек бұл Саған деу керек, міне сөйлей берші. Айта берсей, маған ақ айта бер, брат, не болып қалды? Аузың сасыңа тұрыш бой, жақын беремін. Аузың сасып жатыр дейді маған, ё-моё. Брат, уайымдамасайшы. Смело, маған айта бер, бүкіл тіршіліктің бәрін бұл жерде шешіп жатқан мен. Ауылда төбелес, барлығында өзім жүрем, баңсы қасында, тірлікте өзім. Шаңырақ осы, құдай қаласа енді келіп тұрасыздар. Енді қаладағы шаңырағымыз да бар, оған да шақырамыз. Әйтеуір әні мәні деп жүріп, уақыт жетпейді ғой. Бүгін келіп жатқандарыңызға өз басым қуанып отырмын. Мама, шай ішіңіздер. Көжесі жаным, рахмет келін. Ой, күшті. Бізге де жұғысы болсын осындай. Иә, әйтеуір бұйыртам десе бірдемде ғой. Алла, қараш. Өзі кеше ғана ойнақтап жүрген еді. Еркеміз ғой біздің, келжетайымыз. Бүгін міне бір әулеттің келіні болып отыр. Енді алғашында уайымдадық. Шыны құдағи. Әйтеуір бір звондап қалар ма екен, кеп қалар ма екен деген әйтеуір күдік тұрады ғой. Не дегенмен еркеміз, еркелетіп өсірдік осы уақытқа дейін. Бірақ әйтсе де бір хабарласпады құдағи. Ол да сіздің арқаңыз. Рахмет. Қызыңыздай көріп жатқаныңызға рахмет құдағи сізге. Құдағи сізге рахмет. Құдағи, қайта сізге рахмет. Үйде ұрыс болмаушы ма еді? Үйде ыдыс-аяқ сылдырамай тұрмайды дейді ғой. Иә. Сол сияқты біздің ана сөйлеп қалған ауыз әйтеуір жібір деп кейде әнін айтып қаламыз. Сонда да бір ауыз қызыңыз ләм-мим деп сөз қайтармайды ғой. Бұл енді сіздің тәрбиеңіз құдағи. Өзіңіз жақсы тәрбие бергенсіз. Рахмет сізге осындай қызды келінді тәрбиелеп бергеніңізге. Жаман емес. Жаным ау. Мен соны күндіз-түн әйтеуір Алладан тілеп отырамыз, әйтеуір үй болып кетсін, семья болып кетсін деп отырамыз ғой енді құдағи. Дегенмен әйтеуір пендеміз ғой. Бәрі болса деп жатамыз. Құдай қаласа немерелі боласыздар. Біздің де немереміз ғой енді. Құдай қаласа. Соған мынау тойды қашан жасайсыздар деп өткеннен бері сұрасам бекен деп реті келмей жүрген құдағи. Соның реті бола ма? Егер көмек сұрасаңыздар, қол үшін береміз ғой. Құда қашан келеді? Келді кеше. Құдаңыз келді. Енді қайтып айтсам екен сізге, құдағи. Енді әйелдің жанын, әйелдің сырын әйел ғана түсінеді ғой. 5 жыл болды осылай жүргенімізге құдаңызбен. Бірде қосыламыз, бірде айырылысамыз, бірде татуласамыз, бірде келіспейміз. Бірақ бұл жолы 1 жыл кемеді. Сіздерге әйтеуір айтуға ұялдық, сіздер де түсініп сұрамадыңыздар. Сонымен кеше келіп, біз қазақтың әйелдері тұрмысқа шыққаннан кейін болды, біттеген бағымыз, бақытымыз осы екен деп қалады екенбіз ғой. Бірақ артынан не боладың? Сюрприз болып тұрады да осылай. Жұмыс қалады, жұмыс істемейміз, оқымаймыз, бәрін обеспечить дейме, сонда етеді деп жүре беріп біз. Сонымен баламен осы өссін деп ақыр аяғында осылай қалдық. Я жұмыс жоқ, я оқуымыз жоқ. Енді кеше жыладық та, сықтадық та. Енді артқа қайтар жол жоқ құдағи. Қазіргі жағдайымда мен сіздердің көңілдеріңізден шығады той жасап берем деп айта алмаймын. Ертең немерелерім болғанда немереме дүркіретіп тұрып той жасаймын, оған дейін мен бала шағамды бір өздерін қолға алып, бұлар да өздерімен өздері болып қалар. Сол кезде жағдайым жетсе
түркіретіп тұрып той жасаймын. Қойыңшыламаңыз құдағи, бәрі жақсы болады. Әйтеуір жаңағы бір қайғының артында бір қуаныш тұрады дейді ғой. Уайымдамаңыз, жыламаңыз, уақыт емші, Құдай қаласа бәрі жақсы болып кетеді. Әйтеуір пендеміз ғой, сұрай береміз. Түсінем ғой, бәрін түсінем құдағи. Сіз бастысы уайымдамаңыз. Ең бастысы әйтеуір сол екі жас бақытты болып мұраттарына жетсе болды құдағи. Уайымдамаңыз. Не тұрың екон? Не мына түрлерің? Асылбектің не болған? Аузын қанып кетті. Мама, қарасаң мынаның түрлерің бар ғой? Нарыға қосылды да жарты сағаттың ішінде түрін қара. Нар таза варварлар ғой, қандай жермен құда болғанбыз. Мынаның тұрсын қара сүмірейіп көйлегін киісіп, оған орамалын таққызып қойған. Ана жақтан да Зүлпан деген жатыр. Этика, эстетика деген жоқ, вообще барып үйдің бәрін тіміскілеп мен төсегіме жатып алған ғой. Бұндай болмайды. Басында сол тең-теңмен тесік қабымен. Мынандай жерге құда болу керек еді бар ғой. Қандай жермен құда болғанбыз өзі?